Тамызда Кешкаспаннан Шолпан мен Марсты жоғалттық, есесіне Сатурн түні бойы назарда. 27-сіне Сатурнның қарсы тұрысы, яғни жерден қарағанда ол күннің тура қарама қарсы жағында тұрады. Қарсы тұрыстағы планеталар күн бата туатта таңға дейін бақыланады және жыл ішінде барынша жарық әрі үлкен болып көрінеді. Тамыздың ортасында 6, кешкі 9-дарда шығыс көкжиек үстінен іздеңіз, ол кеш сайын ақырын көтеріле береді. 3 тамыздың таңында Сатурн толған айдан 2-2-де байқалады. Оларды күн шықпай батыстан табасыз. 9-на таңда ай үркер жұлдыз шоғырмен тоғысады. Юпитерде сол маңда. Содан соң ай қызыл жұлдыз Антарес пен Саршаян шоқ жұлдызының ең жарық шырағымен жақындасады 24-ті кешке.